деген би өзінің замандасы Малғара деген атақты күйші болған. Малғара мына Абайдың әжесі бар ғой жаңа. Соның сіңлісі Малғара. Қыздай атыр. Малғара деген ер адам сияқты? Жоқ. Үлкен денелі қара адам болған екен, мол деп содан лақап аты, шын аты басқа болған болу керек. Яғни Абайдың әжесі бар ғой жерде, соның сіңлісі Малғара. Ал енді мынау Тәттімбет пен Құнанбайдың ауылы енді қатты араласқан ғой, өйткені ана Шаншар мен Тобықтылар ылғи қыз алысып қыз берісіп отырады біріншіден. Екіншіден Тәттімбет өте жақын, ана Тәттімбеттің бір жұрағаттарын алып отыр ғой кім, Абай. Ділдә жаңағы Абайдың бірінші әйелі Әйгерімнің ауылы. Сол анау Тәттімбеттің жұрағаттары болып келеді. Мысалы мына Өскенбайдың асында Тәттімбет тамады болған. Құнанбайдың әкесі Өскенбай бар, соның асын жаңа Тәттімбет жүргізген екен. Сол Малғара деп шығарған күй екен ғой Тәттімбеттің. Құрылыс бітіміне орай қазақтың білікті тыңдаушылары бір ем, қос ем, үш ем деп айырады. Бір ем күйде күйдің саз сарыны әуені қайталанбай, табиғаттың өзі жаратқандай бір тұтас болып құйылып түседі. Ал екі ем немесе үш ем күйлерде құлақ сарыны тарту барысында екі немесе үш рет қайталанады. Домбырашы Талас Әсемқұлов ел ішінде күйдің бітім құрылысына орай буынды күйлер, буынсыз күйлер деп аталатынын айтады. Сөз жоқ, бұл да халықтың төл танымы дүниеге келген сәтті атаулар. Ақселеу Сейдімбеков, күй және көшпелілер мәдениеті. Үлкен кезеңнің бірі мына Петербургке баруы. Но патша жағы Романовтардың 300 жылдығы тойланады ғой. Сонда анау Александр II деген патша тақ қотырады да. Содан кейін бір жылдан кейін коронация басына тәж кигізіп официально жаңағы ресми түрде соған бүкіл Россия империясында жаңағы сауырпаға шығатын жаңағы елдің тұздығының бәрін жинайды ғой бұлар. Сол кезде Құнанбай өзі бара алмай орнына Тәттімбетті жіберді. Сонда қазақ сахарасынан жаңағы Ыбырай Жайықбаев деген мықтылар болған, баяғы өзіміздің Шорманның Мұсасы, Шоханның әкесі Шыңғыс, 5-6 адам мына орта жүзден барған, сосын кіші жүзден
тағы біраз, соның ішінде Дәулеткерей бар. Дәулеткерей мен Тәттімбет кездесіп сөйлесті деген әңгіме бар, бірақ оны қолына ұстап көрген жоқ. Сонда жаңағы Тәттімбеттің суреті осы Петербургтің нелерінен табылды архивтерінен. Ана Марғұланның «Қазақ қолөнері» деген көп томдық кітабының алғашқы екінші томында ғой деймін, ұмытпасам, сурет бар. Сонда Петербургте ол кезде дагерротип деген алғашқы фотоның арғы атасы бар екен, сонда түсірген ғой. Сонда анау шет жақта тұрған сұлу жігіт сол Тәттімбет жаңағы. Өйткені мына не бар ғой, Тәттімбетке чин береді, шен сотник дейді, жүзбасы. Мына Орынбор казактар бар ғой, солардың жүзбасы деген атақ береді Тәттімбетке. Сосын енді атақ бергеннен кейін сол жерде киімді обмундированиені береді ғой, әскери киімді. Сонда Тәттімбет не болған, сәнқой адам болған, ана казачий жаңағы жүзбасының шалбарын киіп алған ғой. Киіп табылған сурет. Иә. Сонда мына лампас, мына жерде шалбарының лампасы бар, жаңағы казактың офицерге кетін шалбар ғой. Сонда жаңағы осы сурет содан кейіннен міне ірғып көрсетіп отыр ма? Осы міне осы сурет, Тәттімбеттік сурет осы. Марғұланның кітабында бәрі расталған, дәлелденген, дау жоқ ешқандай. Содан барып үлкен атақ абыройға ие болып келеді, бірақ болыстықтан өзі сұранып түседі. Өйткені бір үлкен іске аяқ басады қазақ даласында, жаңағы талан таражға түсіп жатқан байлық, қазір міне осы сіздердің отырған жерлеріңіз асты тұнған байлық па? Сонда сол ерте кезде таныған ғой, мына жердің астын емеңгеріп кенісін қалыптастырмайынша қазақ қиын болады, кейін елдігін сақтау қиын болады. Сонда мына алтыншы аятын заводтарды алғашқы негізін, кейін мен ойлаймын, қазақ капитализмінің тарихы жазылатын болса, сол бас жағында біздің тәттекен тұрады шығар деп ойлаймын. Ең алғаш заводтарды салдырған, терилейтін заводтарды салдырған сол кісі болған. Сосын мына өзіміздің Қоянды жәрмеңкесінің негізін қалаған тәттекен ғой. Сібірдің Варнава Ботов деген атақты өнеркәсіп алпауытыменен нет айтып, сен анау жаңағы мысалға тек қазақтар Самарқанға барып сауда жасағанша зачем, одан да мына жерге сен ұйымдастырайық, содан кейін қалғаны бәрі болады, малыңды алысқа айдамайсың, көпестердің өздері келіп сатып алады, сөйтіп барып ұйымдастырылған нәрсе оған. Содан кейін мына Тәттекең өміріндегі ең үлкен кезеңнің бірі мына кенесары ханға жолығуы. Мынау ілияс жансүгіровтің «Күйші» деген поэмасында жаңағы кенесарының қолына бір кісі түсіп қалады ғой, дәлірек айтқанда кенесарының қарындасы қарашаштың қолына, атын өзгертіп жіберген, оның аты қарашаш емес, бопай болған, жауынгер болған керемет. Сонда күйеуін, бала шағасын бәрін тастап, ана өзінің жауынгер ағасымен еріп патша үкіметімен кесіп кесіп өлген ғой. Сол бопайдың қолына түсіп қалады ғой енді жаңағы поэмада. Сонда анау «Күйші» әзір дегенде құтылады, күй тартып айтып бүйтіп. Бірақ неге екенін білмеймін, ол кезде Тәттімбеттің атын айтуға болмады ма екен, әлде Тәттімбет ақсүйек болғаннан кейін бе екен, әйтеу «Сары үйсін» деген рудан шыққан домбырашы еді деп айтады жаңағы жансүгіров. Бірақ ол қате, өйткені ел ішіндегі әңгімелер мүлдем басқаша айтады. Былай болған ғой, кенесарының көтерілісін тоқтату керек болады, өйткені көтеріліс жалғаса беретін болса патшаның әскерлері қыра береді, ақыры қырып бітіреді қазақты. Не істеу керек? Сонда отырып отырып жұрт, бүкіл арқаның азаматтары жиналады, Құнанбай қазақтың атаусыз ханы, былайша айтқанда ортажды билеген, қарадан хан шыққан деген, Құнанбайдың айтқанынан ешкім шықпайтын болған шаһарда. Сол Құнанбай отырып отырып не істейміз, ал қалай тоқтатамыз мына төрені, кім тоқтатады дегенде, оны Тәттімбет қана тоқтата алады дейді ғой жаңағы. Жақсы. Содан Тәттімбетті шағын бір делегациямен, тарту таралғысымен кенесарға жібереді. Кенесар жарықтықтың сол өмірінің соңғы жылы екен, как раз Жетісуға алып Балқашта бір арал бар екен, сол аралда тығылып жатқан ғой. Сонда Тәттімбеттің келе жатқан өзінің барлаушылары арқылы біліп алғаннан кейін кенесары ашуланып, мен бұларға көрсетейін, бір жөннен екі жосық шығарғанды көрсетейін, бар да әскерді алды, бар да маған елші ретінде емес, дипломат ретінде емес, тұтқын ретінде келсін, кісендеп айдап алып келді ғой. Содан кейін бопай дереу 300-400 адамды атқа қондырады да келіп мынау қазіргі талдықорғанның
Ақешкі деген жер бар, қазіргі Жансүгіров ауданы бар, Ақшу аудандар сол жерлер. Содан бәрін тұтқындап, кісендеп алып келеді жаңағы. Содан жатып, бір айды, бір жарым ай дейін ба жатыр еді. Сол бір жарым айдың ішінде Бопай бұны кім екені көз жетеді ғой тәтті екені. Оның кемеңгерлігіне, ақылына, өнеріне, сөйлеген сөзіне жаңағы. Содан барып ағасын айтады, мынандай адамды өлтіруге болмайды дейді, абыройдан айырылсын дейді жаңағы, қоя бер бұны дейді. Содан кейін кенесары жарайды, бара берсін, мен оны ұстамаймын дейді. Бірақ тәттімбет айтып жаңағы бір рет жолығып кетуің керек ханға дейді. Мына жақта жұрт енді тәттімбетті құтқарып алу үшін қайтадан бір елшілер жалдай бастайды да енді соларды жіберу керек. Содан кенесары жақсы кірсін үстіме кірсін дейді. Сонда тәтті әкенің есіктен кіріп кеп бір тізерлеп отырып, хан ием дегенде анау теріс қарап қырсығып отырмын ғой, мен сенің ханың емеспін деп айтты дейді. Сендердің хандарың анау Петербургта отырған ақтатшы, соған барып сөйле деп айтты дейді. Сосын жарайды, онда тұрып сөйлейін деп тұрып айтты дейді, хан, менің бір ғана сауалым бар дейді сізге дейді. Айтты дейді ана. Сонда тәттімбет тұрып айтады, ақ патшаның мылтығы көп пе, әлде қара қазақтың басы көп пе, осыны пайымда деп айтты дейді. Сен соғыса берсең қыра береді, тоқтау керек қой, бір уақыт елді қырып бітіретін болдың ғой. Сонда өмірінде жоқ әдет жасап төрелер қараларды ешқашан шығарып салмайды ғой. Сонда тәттімбет ауылдың сыртына шығарып салып кенесары айтты дейді, төре айтпайды, айтқаннан қайтпайды, атқа қондым, осы аттың үстінде қылышым қолымда өледі. Тек мен бір шіріген жұмыртқа, мені ұмытыңдар енді. Ендігі билік, ендігі ел сендердің қолдарыңда, бақыл болыңдар, аман болыңдар, жақсы бетінен сүйіп. Кенесары бір 18 жаста үлкен болса керек тәттімбеттен, қош қарағым деп қоя берген. Сонда жаңағы тәттімбеттің азына деген күйі осы кенесарының ажалына арналған. Оны бір айғыр туралы деп осы күні бір зерттеушілер шығарып жүр, бір айғырға арналған екен дейді. Міне осындай адам. Домбыра сенде мін бар ма, мінсіз болсаң тіл бар ма, тіл жоқ деуге бола ма, тілден анық үн барда. Домбыраның күші мол, көмейінде күй барда. Ілияс Жансүгіров күйші поэмасынан. Үлкен мол мұра қалдырған, көп шәкірт қалдырған, шәкіртінде қисап болмаған мына баяғыдағы үлкен кісілердің бірі тәттімбеттің алдынан өткен кісілер болған. Арқада армансыз кеткен, артында сондай үлкен Абайдың сөзі бар ғой, өлді деуге бола ма деп. Өлді деуге мен ойлаймын тәттімбет өлген жоқ, осы арамызда отыр рухы, әрбір күйдің ішінде жүр рухы, мысалы әрбір пернесінде, әрбір жас ұрпақтың жүрегінде мысалы өлмейді. Ал енді мына жанымызда тұрған Жанғали қазақтың танымал домбырашысы, көптен бері Қыздарбек деген керемет домбырашы, оның арқада тәттімбеттен кейін сол Қыздарбектің күйлерін зерттеп насихаттап жүр. Енді осы Қыздарбек ақсақалдың күйлерінің тарихын айтып білгенінше сосын күйлерін тартып берсе. Мынау Қыздарбектің күйлерін мынау Шет ауданындағы Дәулетұлы Сәдуақасов деген кісіден, сосын Ақадырдағы Орал Естаев деген кісіден үйрендім. Ол кісілер қазір де бақуат, жақсы шертеді, бірақ насихат жоқ, көп ауылында жатқан шығар ол кісілер. Бұл күйлерді үйренгеннен кейін мен бірден Алматыға осы тәкеңе бар фольклор кабинетіне бардым. Фольклор кабинетіне барып бұл күйлерді көрсетіп едім, бұл кісі қатты қуанды. Өйткені одан жаңағы шәкірттерінен қанша уақыт өтсе де сол енді ол кісілер әпкеммен тұстас болса керек, негізі Қыздарбек Сембектер. Сол қатты қуанып жаңағы күйлерінің ізінен өзі білініп тұр деген екен. Сондықтан мен сол күйлерді тартып берейін. Қыздарбектің
Қоспасар. Жеңіп көңілді жаңа тәкен тапқан сылқылдақ сияқты сондай әсері бар күйлерді бар. Ол мынау салқын қыз деген жастық кезінде шығарған дейді жастық. Өз сондай әдемі сондар қыздар бөкін.